Мен ұстап берді. Істі болып, басы дауға қалған танымал адамдар. Бұқаралық ақпарат құралдары мен әлеуметтік желі кеше ғана танымал әнші Төреғали Төрәлінің ұсталғанын жарыса жазды. Өнер иелері сахна немесе киноның басты кейіпкері ғана емес, кейде осындай оқиғалардың қаһармандары болып жатады. Массагет тілшісі, ісі сотқа жеткен, басы дауға қалған, бірнеше тәулікке қамауға алынған танымал адамдар кімдер екеніне шолу жасап көрді. Даудың басы. Төреғали Төрәліге қатысты істер. Әнші Төреғали Төрәлі туристік гид қызметін атқаратын Бекарыс Қожбанов есімді жігітті соққыға жыққан болатын. Бұл оқиға 28 қыркүйекте Алматы облысы Кеген ауданында орналасқан Көлсай көлдер ұлттық парк аумағында орын алған болатын. Оқиға ел арасында ұзақ талқыланды, ал полицейлер Төреғали Төрәліге қатысты осы істің жай жапсарын айтып, бұл іс Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 293 бабында бұзақылық бойынша тіркелгенін мәлімдеген еді. 30 қыркүйек әнші уақытша ұстау изоляторына қамауға алынды. Бұл туралы Алматы облысы полиция департаменті бастығының тергеу бойынша орынбасары Рустам Абдрахманов хабарлаған еді. Ал әнші Көлсайда болған жағдай бойынша өз нұсқасын айтты. Оның сөзінше, жаңа клиптің түсірілімі барысында жанжал туындаған. Жәбірленуші олардан көзін алмай, жұмысына кедергі келтірген. Нәтижесінде жанжал соңы әнші тарапынан төбелеске ұласқан. Кейінірек іс тоқталды. Төреғали Төрәліге қатысты Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 293 бабы 1-ші бөлігі негізінде тіркелген қылмыстық іс бойынша тараптар татуласқанын хабарлаймыз. Нәтижесінде қылмыстық іске қатысты тергеу тараптардың татуласуына байланысты тоқтатылды делінген полиция департаментінің хабарламасында. Бірнеше күн бұрын ғана Ұлы Дала баласының басы тағы да дауға қалды. Ол есірткіге мас күйінде көлік жүргізді деген күдік келінді. Осылайша 20 тәулікке қамауға алынды. Сотталып кетті. Гаухар Әлімбековаға қатысты іс. Бір кездері белгілі әнші Гаухар Әлімбековаға да қатысты даулы оқиға орын алған еді. Ол 6 жылға бас бостандығынан айырылған болатын. Әншінің адвокаты Жұмағали Зейнелов бұл оқиғаның анық-қанығын түсіндірген еді. Оның сөзінше, бұл 2013 жылы болған іс. Алматы қаласындағы Райымбек даңғылы бойындағы Ақкент тұрғын үй кешенінде түрік компаниясы үй салған. Оны істің фигуранты Фируза Ордабаева әкімдікте істеймін, әрі мемлекеттік бағдарламамен 3 бөлмелі пәтерді 40 мың долларға алып беремін деп 35 адамды алдаған. Солдардың ішінде әнші Гаухар Әлімбекова да бар. Ордабаева Әлімбекованың талай концертіне барып, сүйіп тыңдайтын жан күйер болған. Соңы таныстыққа ұласқан, сөйтіп екеуі құрбы болған. Әлімбекова сол алаяқ құрбысының ұсынысынан кейін үш туысының атынан 3 бөлмелі 3 пәтер алған деп әңгімеледі ол. Пәтер алғаннан кейін бір жылдай уақыт тұрған. Адвокатының сөзінше, ескі танысы, құрбысы Бақыт Назарова әншінің үйіне қонаққа келген. Осы кезде Назарова оның үйіне қызығып, өзі де сатып алғысы келген. Осылайша, ол да Ордабаевамен танысып, үйге 40 мың доллар ақша береді, сөйтіп, бір айдың ішінде Назарова баспаналы болады. Әнші Әлімбекова мен арызданушы Назарова екеуі бір подъезде тұрған. Ал уақыт өте келе, бұл үй негізі келісімшарт бойынша бөліп төлеуге сатып алынатын. Құны әлдеқайда қымбат үй болып шығады. Сонда алаяқ әйел бұл екеуін бастапқы жарна ретінде 600 мың теңгесін төлеп, бір жылға үйге кірісіп қойғанда қалған ақшасын қолды қалады. Үйді алып, мәз болып жүрген 2 жылдан кейін бұларды баспана салушы компания қуып шығады. Сөйтсе, үйдің құны 37 миллион теңге болып шығады. Үйді алған кезде алданғандар мұның бөліп төлеу арқылы сатып алынатын баспана екенін келісімшартта оқымаған. Алаяқ төлеп берген 2 жыл бойы оларға ешкім тиіспегенде, осы уақыт өткеннен кейін үй салушы компания бұлардан ай сайын 250 мың теңгедей сома төлеп тұру керек дейді. Алданғандар осы кезде ғана есін жиып, алаяқтың құрбаны болған түсінеді. Сөйтіп, Әлімбекова да, оның құрбысы Назарова да, олармен бірге осылайша үйлі болған тағы да 35 адам далада қалады дейді адвокат. Осыдан кейін Зейнеліфтің айтуынша, зардап шеккендер алаяқты іздеп сотқа арыз жаза бастайды. Бұл кезде әнші Гаухар Әлімбекова шығармашылық адам болғандықтан шаруасы көбейіп арыз жазбай қалған. Адвокаттың сөзінше, 2017 жылдың соңына дейін ақшасын әншіден күткен Бақыт Назарова шыдамы таусылып, Гаухар Әлімбекованың үстінен арыз түсірген. Мемлекеттік айыптаушы Әлімбекованы Ордабаевамен бірге алаяқтық жасады деп, яғни жәбірленуші Назарованы Ордабаевамен таныстырды және жолықтырды деп, Қылмыстық кодекстің 190 бабы, яғни алаяқтық бойынша айыпты деп тануды, сөйтіп 8 жылға бас бостандығынан айыруды сұраған. Алайда кейінірек алаяқтық ісі бойынша 6 жылға бас бостандығынан айырылған әнші Гаухар Әлімбекова ақталып шыққан болатын. Ұстап берді. Қайрат Түнтековке қатысты іс. 2012 жылы 28 желтоқсанда
Қайрат Мүтеков жол апатына ұшыраған болатын. Әнші тізгіндеген Toyota Camry 40 көлігі Toyota Land Cruiser 100 көлігімен соқтығысып қалған еді. Алматының мамандандырылған ауданаралық сотының шешімі бойынша ол 40 тәулікке қамалған. Ол сұхбаттардың бірінде осы жай туралы айтып берген. Қазір соны көліп есіме аламын. 40 күн отырдым. Бірақ көтеріп шулатып жіберді ғой. Ол кезде бір шу көтергілер келді ме? Негізінен жол апатын жасаған кезде жоғар жақтан қысым болды ғой. Себебі бәле қорлық жаман болып кетті. Айта алмай менде. Сол кезде тапаншаны тақап тұрып, жазда жаз деп жаздыртып жіберді қолхатты. 60 мың доллар бересің деп. Сол кезде қолхат жазып бердім. Кейін бір министр осы істі қолға алғанын білдім. Апатқа ұшырағанғы солардың таныстарыма жағдай жақсы негізі. Ештеңе болған жоқ. Қаншама рет кешірім сұрап табардым. Сол кезде полиция қызметкерлері келмей жатып қолхат жаздырып алды. Мені 18 адамды өлтіріп қойғанда іздеді ғой. Таңғалдым. Хайп болды ғой кәдімгідей. Негізі өз тіршілігіммен жүрдім. Бірақ бір күні футболдан шыққанымда таныс бір кісі хабарласып, «Қайратжан, қалайсың? Мына жаққа келші» деді. Сол мені ұстап берді. Шыққан едім, қолыма кісен салып алып кетті. Ертесіне телеарналарды шақыртып қойған. Сотқа бардым дейді Түнтеков. Кино түсіруден басталған. Тұңғышбай Жаманқұловқа қатысты іс. «Феникс» атты қазақстандық фильмге бөлінген қаражатты жымқыру ісі 2017 жылы болды. Сол уақытта түсірілім тобына 69 миллион теңге қаражатты жымқырды деген айып тағылған. Бұл істегі фигуранттардың бірі Қазақстанның халық әртісі, актер, сценарист, әрі режиссер Тұңғышбай Жаманқұлов болған еді. Ол 1 маусымда сот үкімімен 7 жылға шартты түрде сотталып, алдағы 5 жылға жетекші қызметтерге тұру құқығынан айырылды. Кейінірек рақымшылық заңына байланысты Жаманқұловтың жарты мерзімі қысқарып, танымал актер 3,5 жылға шартты түрде сотталған. Бұл үкімді судья Тәкен Шәкіров шығарған еді. Актердің өз кінәсін ішінара мойындаған еді, алайда оның жоғалған қаражаттың 5,3 миллион теңгесін қайтарған хабарланған. Пара алу. Ерлан Біләлға қатысты іс. 2018 жылғы ақпанда актер Ерлан Біләлдің ісі қызу талқылана бастады. Мұхтар Әуезов атындағы драма театрының директор қызметін атқарған ол, пара алды деп айыпталған болатын. Сот алды тергеу органының мәліметі бойынша, Біләл Сезам қоғамдық қайырымдылық шығармашылық қорының президенті Қайрат Баянфтан Әуезов театрының қабырғасында жаңа жылдық қойылымдар қою үшін 1,5 миллион теңге пара алмақ болған. Сот Ерлан Біләлді Қазақстан Республикасының қылмыстық кодексінің 24-ші бабының 3-ші бөлігі және 366-ші бабы бойынша айыпты деп танып, 52 миллион 500 мың теңге көлемінде айыппұл салу туралы үкім шығар деген еді судья Қуаныш Әріпов. Сондай-ақ, ол мемлекеттік мекемелерде жетекші қызметтерге тұру құқығынан айырылған болатын. Қылмыс үстінде ұсталған актер өзінің кейін сотта кінәсін мойындап, мемлекеттік сыйлықтардан айырмауын өтінген. Көп адам сенді. Мейіржан Төребаевқа қатысты іс. 2021 жылғы көктемде алматылықтар Төребаев, Шерниязов және Сайдбаев жарнамалаған инвестициялық компанияларға шағымданған болатын. Жарнама роликтердің бірінде пайдалы ислами инвестициялар туралы айтылады. Тіпті былтыр 11 сәуірде Мода Барақ капитал қаржы пирамидасының салымшыларының бірі Нұрсұлтандағы ішкі істер министрлігі ғимаратының алдында өз-өзін өртеп жіберген болатын. Ал блогердің өзі компанияның алаяқтыққа қатысы барын білмегенін айтып, видео үндеу жариялаған болатын. Желі қолданушылары блогердің видеосына түрлі пікір жазған. Сен жарнамалатын ғой, көп адам саған сенді, жарнамаламау керек еді, адамдар жапа шегіп отыр, тергеу шешеді дейді пікір білдіргендер. Сәуірде Мейіржан Төребаев қамауға алынды, одан бөлек Вайнер Әзімжан Сайдбаев та қамауға алынды. Олар осы Модарабах капитал қаржы пирамидасы туралы бойынша іске күдікті деп танылды. 26 желтоқсанда Төребаев босатылып, үй қамаққа алынды. Оның кәмелетке толмаған 5 баланы тәрбиелеп отырған әрі отбасының жалғыз асыраушы екені, денсаулығына байланысты күтімді қажет ететін қарт анасы бары осы шешімді шығаруға әсер еткен. Мен де алданып қалдым. Ернар Айдарға қатысты іс. Әнші Ернар Айдарда өнердегі өзге әріптестер секілді жарнаманың кесірінен сынға алған болатын. Бұл оқиға 2020 жылы болды. Желдегі мәліметтерге сүйенсек, лотереяға тігілген сыйлық 2 седан көлігі, 2 джип, Алматыдағы пәтер, сондай-ақ түрлі тұрмыстық техника болған.
Полиция бұл жалғаны цойын екенін анықтады, өйткені ұйымдастырушыларда сыйлықтар болмаған. Жарнама арқылы 9900 теңгеге 20000-нан астам лотерея билеті сатылған, яғни шамамен қазақстандықтар 198 миллион теңгеден аса сомаға алданып қалған, долларға шаққандағы құны 450 мың доллардан асады. Лотереяға қатысқан құрметті қазақстандықтар, сіздерді түсінемін. Сіздер маған сеніп лотерея билетін сатып алдыңыздар. Басымды иіп кешірім сұраймын. Мен де алданып қалдым. Экономикалық тергеу департаменті тергеу жүргізіп жатыр. Мен еш қайда қашып кеткен жоқпын. Тергеудің аяқталғанын күтемін. Куәгер боламын. Билеттерді сатып алуға жұмсаған ақшаларыңыз менде емес, ұйымдастырушылардың қолында. Мен тек жарнама жасадым. Бұл үшін қатты өкінемін деп жазған еді Ернар Айдар Инстаграмдағы парақшасында.